Бір, екі, үш, көне, қараңдар, бұл кім? Өлең айтатын. Өлең айтатын кім? Әнші, е? Өлең айтып отыр. Е, айтып отыр. Оның көлегін сұғандай? Красный. Е, қызыл, дұрыс. Мұны қызыл. Ал мынау кім? Роза. Сен білесің ба? Бұл кім? Бұл мен. Бұл сен. Не істеп тұрсың? Мен үлкен болдым ғой. А, сен үлкен болдың, е? Сонда мен ана айттым. Бұл Роза Рымбаева, әлемге танымал әнші, Қазақстанның халық әртісі, халықаралық конкурстардың лауреаты, құрмет және парасат ордендерімен марапаттың иегері, Қырғызстанның және Өзбекстанның еңбек сіңірген әртісі. Қолым былай ұстап. А, қолым былай ұстап тұр. Қолында не бар? Құсып отырсыз. А, құсып отыр, иә? Құсқызге отырма, былай істеп отырмайсыз. Жоқ. Енді, не істеп отыр? Құсы отты бала іші. Білмеймін. А, үстіне құс қойды ма? Жоқ. Енді сосын? Жоқ. Орамалын алып тазалайын деп жатыр ма? Қоспады ол. А, қоспады ма? Да, ол просто қол салып тұр. А, жай ғана салып тұр ма? Иә. Атаның басында не? Қолы. Жоқ, шапқа бар. Менде сондай бар. Менде де сенде де бар ма? Иә. Менде екеу бар, екеу. А, менде көп бар. Мамамда. Құрметті жас көрермен, Абай Құнанбаев – ұстаз, ақын, философ, сазгер, аудармашы болған. Абай ақындық шығармаларында қазақ халқының әлеуметтік, қоғамдық, моральдық мәселелерін кеңінен адамдарға таратып отырған. Көп адам отыр екен. Неше адам кәне кім санай алады? Расыл санаш? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 адам отыр ма? Барайсын. Тафырға сөйліп адам отырған. Мен белым, папа ұсай тұрым. Ұсай. Бұл мен папам ба? Ұсай тұрген. А, мұл сен папам ба ұсай отырған? Иә. Алаш партиясы. Ресей империясы мен социалистік Ресейдің қазақ партиясы болған. 1917 жылдың сәуір айында қазақ съезінде партия құрылды. Партияның мақсаты – Ресей құрамында ұлттық мүддені көздейтін демократиялық құрылымды негізге алатын автономия құру мәселесін алға тартты. Суретте сіздер Алаш партиясының мүшелерін көріп отырсыздар. Ал, келесі суретке көшей. Но кім? Білмеймін, сен не білесің? Космонавт білмеймін. А, кім? Космонавт. Космонавт! Космонавт бұл, иә? Қашан мен онда болсаң, 7-де болсаң, 8-де болсаң, 9-та болсын, 10-да боламыз. Ааа, содан кейін космонавт боласын, е? Да. Мен білмеймін оны. Алихан білет, е? Бұл кім? Білмейді ол. Білмейді, неге білмейді? А бұл не істеп тұр? Не киіп алған басына? Басқа білдеме. Зымырандыкі. Зымырандыкі ма? Иә. Ол суреттерден кімді көріп тұрсыңдар? Қанеке, айтайық. Ғарышкер. Ғарышкер. Дұрыс айтасың. Сосын қандай планетаны білеміз? Біз қандай планетадан? Мен Солнце планетаны білем. Қалай? Солнце планетаны білем. Құрметті балалар, Тоқтар Әубәкіров халық қаһарманы. Кеңес одағының батыры деген жоғары атақты 1988 жылы алды. 1991 жылдың 2 қазанында Байқоңыр ғарыш айлағынан тұңғыш қазақ ғарышкері Тоқтар Әубәкіров космосқа ұшты. Бұл Қазақстанның ғарышқа тұңғыш сапары. Сонымен мына суретте кім? Мен. Халида, сен бе? Мен жоқ. Қашан түстің мынаны? Мен түсірдім ғой. Сен түсірдің ба? Сен түсірдің. А, мені түсірдің? Қашан түсірдің? Қазір. Қазір? Вау! Кім? А? Құрметті балалар, Дінмұхаммед Қонаев кеңестік мемлекет және қоғам қайраткері. 3 мәрте социалистік еңбегері. Қазақ КСР ғылым академиясының академигі. Техника ғылымдарының докторы. Алихан, сенің атаң жоқ па мұнда? Жоқ па? Бар ғой. Бар ғой дейсіз. Қайсы сен ата? Атам. Осы. А, мынау Алиханның атасы, иә? Иә. Сенің атаң ба, Алихан? Жоқ. Жоқ, Алиханның атасы емес. Бәрісі ата. Халиданың атасы бар, иә? Кім бұлар? Солдаттар? Отыз алты зат екеу.
Yeah. Екеуіне жарасып тұр ма? Yeah. А кімге жараспайды? Мен жараспайды. Она тұзас. А, саған жараспайды. Расулға да жараспайды. Маған жараса ма? Мен кей басам. Жоқ, жарасып. Жараспайды? Құрметті көрермен, бұл тарихшы балақай жобасы. Келесі кездескенше, аман сау болыңыздар!